мен қазақстан азаматы жетісу облысының тұрғыны қалмұрат рысбекұлымын менің айтайын дегенім қытайдың концлагерь түрмесінде болып келген бір бауырымыздың айтқаны 2018 мың лагерде сегізінші жылдары лагерьде бір ұйғыр азаматыменен бірге жатқан сол ұйғыр азаматынан лагерьге неге түстің деп сұраған екен сонда сол ұйғыр азаматының айтқаны өзі түсінде сирияда жүргенін көрдісін айтқан түсімде сирияда жүр екенмін деп соныменен сол түсін естіп сенің лаңкестік пиғылың бар деп апарып лагерьге тыты түсі үшін айтайын дегенім осы жақын арада мамырдың 17 күні тіркелмеген ата партиясының жетекшісі бекзат мақсұтханұлын митингге бейбіт шеруге шығамын дегені үшін үйінің есігінің алдынан қызын сабаққа апара жатқан жолынан тұтқындап апарып сот ашып он тәулікке түрмеге отырғызды әлі жасамаған қылмысына түрмеге отырғызатын әлемнің ешқандай мемлекетінде жоқ шығар сонда біздің биліктің қытайдың <coughs>, көрген түс үшін апарып лагерьге тығатын сотынан мына соттың не айырмасы қалды жасамаған қылмысқа әлі жасалмаған іске қалай апарып он бес тәулікке түрмеге жабады ешкімді де митингке шақырған жоқ тек өзі шығамын деді азаматтық құқығы бойынша ал оны не үшін апарып он бес тәулікке түрмеге жабады сондықтан біздің еліміздің жоғарғы сотынан жоғарғы прокуратурасынан талап етеріміз бекзат мақсұтханұлына бостандық берілсін және аташ партиясының <coughs> Müşterilerin kudalı otot atılsın.